кичинекей үйінде әлі жақын башқа башқа өнерді тақырым елестеткен жоқпын. Кичинекей үйінде әлі сүреттерден тайларым бүтті, енем бары қол өнер жүрер, ұшындан қалса керек. Бізді сайыз ұчыру болчу, біздің сүретчіліктілі көп балған жүміз, апамдар, атамдар башқа кесіпке мені тартышты, ана мен болған жоқ, мен сүретчі олым деп, бұнын 1988 жылы анда Фрунзе болчу, Фрунзеге келіп, қиялға кірдім, зергерчілікті оқып біттім ұшында. Зергерчілікті оқып, күміш алтын мен іштеп жүрдім. Андан кейін аздық қылды, андан кейін Чуйков оқу жайына келіп, теріне үйреніп. Баяғы теріменен темір өкі біздің қол өнершілікті айуай байланышы чоңда. Мысалы, аджаптықтар, кейімдер, жаап үт бары өкі байланышып тұрды. Ошоға байланышты мен теріне оқыдым анайын. Теріні бүтіріп, аннан кейін кейіз. Еші ұса біздің қолын өтшіліктің барлық түрінің оқып бүтірдім. Қиялда іштеп жүрміз, сайыздар қағаннан кейін айла жоқ қол өнерчілерге көп көңіл бұрылбай қалдым мемлекет жақтан. Анан өз-өз іптеп әрекет өзді қылып, мастерской өзді ұйыштырып, өз-өзіле оқатты ұстығып келеді ауысы мемлекет жақтан, бізде жардам жоқ. Мен жашуым ұшу, қол өнерчілік, сүретчілік, мен жашайым, башқаны есті тұлғай. Көңілім чөліп тұрса да, сүрет тартып, көңілім жақшы
настроение моё жакшы болуп турганда жакшы эмгектер пайда болот. Чыгармачылык көсөт дегенде азыр жашоом ушул көрүнөрчүк мен. Негизи ырчылар, кол өнөрчүлөр, сүрөтчүлөр баары окшош да, баягы илхому келгенде чыгарма жаратышып, бир жакшы ачылыштарга күбө болушат да. Эми эле ошондой көңүлүм жакшы кезде жакшы чыгармалар жаратам. Биз деле учурунда устаттарыбыздан үйрөндүк. Менин зергер, териден, сүрөттөн устаттарым бар. Алардан үйрөнгөнүмдү мен эми өзүмдүн шакирттерим да көп. Ошолорго үйрөтүп атам. Келгендерге жок дебейм. Аябай кызыгуусу артып, кызыгып келген жаш балдар, кыздарга мен алардын каалаган нерсесин үйрөтүп берем. Маай-ай кызык да. Бир башкача бир нерсени жаратуу менин эң негизги булагым деп эсептейм азыр. Анан бул да азды кылып мен эми жакында керамика чопону дагы баштап атам. Скульптураны да кошкон атам. Эми кээ бирөө ойлошу мүмкүн, эми бир эле өзгөчө баягы биздин кол өнөрчүлөр бир эле өнөрдү аркалабайсыңбы, ошону эле аягына чыкпайсыңбы деп айтышат да. Мага болсо жетишпей аткандай да, ошо улам үйрөнүп, улам өздөштүрүп, улам баягы жаңы бир нерсени чыгаргым келет да.